Құрметті үшінші мектеп гимназиясының ұстаздары, ардақты ата-аналар мен зейінді оқушылар. Екінші ә сынып ата-аналар атынан мен, Төлегенова Раянаның әжесі, сіздерді Тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Ұлттық қасиетіміз бен рухани құндылықтарымызды ұлықтап, ұлттық намысымызды оятқан, әлемде қазақты азаттық сүйгіш, рухы биік, жүрегіне қаншама адамды сыйғыза алатын, көңілі дархан халық ретінде жариялаған Тәуелсіздік күніне биыл 30 жыл толды. Көк байрағы желбіреген бүгінгідей абыройлы да айбынды, беделді де берекелі, ынтымағы мен бірлігі жарасқан еліміздің тәуелсіздігі баянды болғай. Қымбатты ұстаздар, сіздердің қажырлы еңбектеріңіздің арқасында балаларымыз жақсы білім алып, сүйікті отанымыз Қазақстан гүлдене көркейіп, нығая берсін. Баршаңызға игілік пен бақыт, бақ дәулет, ырыс тілейміз. Елімізге келген індет түбегейлі жойылып, Қазақстанымыздың ғылымы мен білімі, экономикасы дамып, өскелең ұрпағымыздың келешегі кемелдене берсін.